қала әкімі Нұрлыбек Нәлібаев аймақтың әлеуметтік экономикалық дамуына айрықша үлес қосқан ардагерлер Баянбай Сыздықов пен Шахизат Төребаевты қабылдап құрмет көрсетті. Құрметті автотранспортшы, Қызылорда қаласының құрметті азаматы Баянбай Сыздықов бүгінде 80-нің сеңгеріне шығып отыр. Алғаш еңбек жолын Қарағанды облысының Сары Кеңгір совхозында бас инженері болып бастаған ол, 1991 жылға дейін еліміздегі бірнеше автотранспорт мекемелерін басқарды. Ал тәуелсіздіктің алғашқы күндерінен бастап қаладағы ірі мекемелердің бірі Салтанат жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне басшылық етіп келеді. Аймақтың қоғамдық саяси өміріне белсеніп араласып жүрген ардагерді шаһар басшысы құттықтап игілейбіз. Транспорт саласының барлық мектебінен өткен қаламыздың және аймағымыздың логистика саласының дамуына үлкен үлес қосып, тәуелсіз Қазақстанның қалыптасу жылдарында аянбай еңбек етті. Қиындығы мен қызығы мол, елді елге жалғайтын жауапты сала, автотранспорт саласында өзіндік орныңызды қалыптастырдыңыз. Өзіңіздің бар күш-жігеріңіз бен уақытыңызды аямай, іскер азамат ретінде жерлестеріңіздің ыстық ықыласы мен зор құрметіне бөлендіңіз. Нұрлыбек Нәлібаев сондай ақ қоғам қайраткері Шахизат Төребаевты да мерейлі 70 жасымен құттықтап құрмет көрсетті. Шахизат Хамитұлы кезінде облыстық партия комитетінде бірнеше жауапты қызметтер атқарған. Сондай ақ парламент мәжілісінің депутаты, облыс қала әкімдерінің орынбасары, Қармақшы ауданының әкімі болды. Кейінгі жылдары табиғатты қорғау басқармасына басшылық етіп зейнетке шықты. Міне саналы ғұмырын аймақтың дамуына арнаған осындай атпал азаматтардың өмір жолы өскелең ұрпаққа өнеге. Қазақстан Республикасы мәжілісінің депутаты болып сайланып, сыр бойының мүддесін қорғаудағы азаматтық белсенділігін ел біледі. Бүгіндері Шәкен қалалық ардагерлер кеңесінің белсенді мүшелерінің бірі әрдайым біздің жанымызда. Бүгінгі екі бірдей азаматтың мерейтойы құтты болсын дей отырып, денсаулықтары мықты болып, тәуелсіз еліміздің гүлденуіне әлі де қызмет жасай берулеріне тілектестігімізді білдіреміз.